Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер? Мен Алтынбекова Забира Нұрлыбек қызы. Мақтаарал ауданы нөмірі 31 Береке жалпы орта мектебінің өзін-өзі тану пәнінің мұғалімі. Бүгінгі тәрбие жұмысының үздіктері байқауына өзімнің бастауыш сыныптардағы «Біз бақытты баламыз» атты жобаммен таныстырғалы отырмын. Өзін-өзі тану пәні мен тәрбие саласы тығыз байланысты. Бұл жобада балаларды жалпы азаматтық құндылықтарға баулу, жеке тұлға болып қалыптасуына ықпал ету, рухани адамгершілік құнды қасиеттерге тәрбиелеу. Бұл жобада тәрбие саласының негізгі 8 бағытын басымдыққа ала отырып, соның ішіндегі рухани танымдық бағытта жұмыс атқарамын. Жалпы азаматтық құндылықтарға ақиқат, сенім, махаббат, жанашырлық, қайырымдылық жататын болса, осы құндылықтардың барлығын сабақпен ұштастыра отырып, бала бойына сіңіруді мақсат тұттым. Сонымен бірге тәуелсіздік, толеранттылық, патриотизм, салт дәстүрлер, ана тілі, этникалық мәдениет, осындай ұлттық құндылықтарымызға негізделген 4 бөлімнен тұрады. Жобада қамтылған 4 бөлім ертегілер елінде, менің кітапханам, салт дәстүр сөйлейді, сөз маржаны деп аталады. Бұл бөлімдер бір-бірімен тығыз байланысты. Бұл жоба аясында балалар салт дәстүрлердің шығу тарихымен, тыйым сөздердің негізгі мағыналарымен танысатын болады. Және де ертегі кейіпкерлерінің образдарына талдау жасап, олардың іс-әрекеттерін бағалайтын болады. Өлең, тақпақтар, жаңылтпаштар, жұмбақтар айту арқылы мәнерлеп оқу дағдылары қалыптасатын болады. Және де бүгінгі таңдағы өзекті мәселе балалардың кітап оқуға деген қызығушылығының төмендеп бара жатқандығы. Яғни балалардың осындай түрлі кітаптарға қызығушылығын арттыру мақсатында сыныпта, сабақтан тыс сабақтарда буккорсингтер ұйымдастырылып, кітап жәрмеңкесін ұйымдастырып, балалардың кітапқа деген қызығушылығы артады. Яғни өздерінің жеке кітапханасын жинақтауға септігін тигізеді. Бұл жоба аясында балалардың өзін-өзі тануы, өзін-өзі дамытуы және де жауапкершілігі, айнала қоршаған ортамен әлеуметтенуі қалыптасатын болады. Осы жоба аясында өзін-өзі тану сабағында, тәрбие сағатында балалардың атқарған жұмыстарын әлеуметтік желілерде жариялап отырамын. Сынып жетекшісі ретінде балалардың жан-жақты дамуына барынша ықпал ету мақсатым. Күнделікті сабақта және тәрбие сағаттарында осы жоба аясында балалардың бойына құнды қасиеттерді дарытуға бар күш-жігерімді саламын. Әрине, жыл бойы атқарып жатқан жұмыстарды бір бейнебаянның көлеміне сыйғызу мүмкін емес. Сондықтан сіздерге бүгінгі ұсынып отырған «Біз бақытты баламыз» атты жобамның жалпы мазмұнын мен таныстыруды жөн көрдім. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.